Рюмкаларды қайда қойдың? Тағы ма, Шалқар? Не тағы ма? Қоныс той ғой бүгін. Точно қоныс той ма? Е, қоныс той ғой. Әбекеңдер келе жатыр, жумаймыз ба? Отырмаймыз ба, әңгімелеспейміз ба? Шешпейміз ба? Даңғарадай қылып сақ қойдық үйді. Не істейміз, қалай қаламыз, соңы не болады бұның? Сұрақ көп менің басымда. Тегіннен тегін саған. Кім береді мына жерді? Е, тегіннен тегін емес қой, ауылдағы жерге ауыстырып алмаймын ба? А, сенің ауылдағы алақандай ғана жерің кімге керек? Абайға керек деп ойлайсың ба? Ха, алақандай деген несі? Е, 4 сотық жер ол. 4 сотық деген білесің бе қандай? Болып қалады осындай. Там магазин сала ма, аквапарк сала ма, өзі біледі ғой. Ей, өзің білші. Мен араластырма. Әліш, еңбек бағалану керек. Ұмытпа. Күннің ыстығында крыша салғанымызды ұмытпа. Сосын ішкеннен кейін айта бересің мені. Қашан ақылымды іштім мен? Холодок менде постоянно. Сосын ана ниетіңді түзесейші. Ойлан кішкене. Ей, келді ғой. Алып шықшы.